Нұр Отан партиясы облыстық филиалы жанынан құрылған сыбайлас жемқорлыққа қарсы кеңес халықты ауыз сумен қамтамасыз етуге бағытталған Ақбұлақ бағдарламасының орындалу барысын тексерді. Игі бастама 2011 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Өңірдің оңдаған ауыл селолары көптен күткен таза сумен қамтылды. Алайда бұл бағдарламаны орындау барысында да бірқатар заң бұзушылықтарға жол берілген. Толығырақ келесі бейнематериалда. Мемлекет басшысы 2011 жылғы халыққа арналған жолдауында республика бойынша орташа алғанда ауыз суға қол жетімділік 2020 жылы 100%-ға жуықтауы тиістігін атап көрсетті. 2013 жылға дейін бағдарламаны іске асыру үшін Солтүстік Қазақстан облысына 4,4 миллиард теңге бөлінді. Бұл қаражатқа 460 шақырым су құбыры тартылып, 25 елді мекенге су жіберілді. 2014 жылы облыстың 7 ауданының 44 елді мекенде су тарту жұмысы басталды. Жұмсалған 2,179 миллиард теңгеге 260 шақырым су құбыры тартылды. 14 жылдан басталып мынау 37 проект 6 ауданда сумен қамтамасыз отыр. Бағдарламаны дұрыстап істегеннен бітіргеннен кейін 56,3% облыс бойынша ауыз сумен қамтамасыз етілді. Игі бастама бойынша көптеген елді мекендерге жылдап күткен ауыз су жетті. Алайда облыс прокурорлары жүргізген тексеріс барысында бұл бағдарламада да бірқатар заң бұзушылыққа жол берілгендігі анықталып отыр. Соның бірі Есіл ауданында орын алды. Был заключен договор между данным отделом. Есіл ауданының тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, жолаушы көлігі және автомобиль жолдары бөлімі жеке кәсіпкерлермен су тазарту жөніндегі локалды құбырларды қалыпта ұстау бойынша келісім шарт жасаған. Жалпы сома 2 миллиард теңге. Тексеріс көрсеткені келісім заңсыз жасалды. Сонымен қатар бағдарламаны іске асыру барысында бұл бөлімде тағы да бірқатар заң бұзушылықтар анықталды. Облыстық қаржы бақылау инспекциясы да өз тексерісін жүргізіп, Ақбұлақ бағдарламасы бойынша мемлекеттік сатып алуда заң бұзушылық анықтады. При проведении в марте-мае 2014 года государственных закупок работ 2014 жылдың наурыз-мамыр айлары аралығында Булаев су тартқышына қосылған Тайынша ауданының Чермышнянка селосына апаратын су құбырларын жөндеу үшін мемлекеттік сатып алу барысында байқау комиссиясы 174,9 миллион теңге ұсынған Инцерт жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің орнына 175,7 миллион теңге қойған Қанат серіктестігін жеңімпаз деп атады. Яғни бюджетке келтірілген шығын 800 мың теңгені құрайды. Ақбұлақ 2020 бағдарламасы бойынша сумен жабдықтау жаңа нысандарын салу мен бұрынғыларын қайта жөндеу кезінде жолдарды енгізуде тағы бірқатар бұзушылықтар бар екен. Өңір прокурорлары бірінші кезеңі биыл аяқталатын бағдарламаның орындалуын бұдан да қатал қадағалауға алуды ұсынды. Сонымен қатар Нұр Отан партиясы жанындағы құрылған кеңес бұл күні денсаулық сақтау саласындағы жемқорлыққа қарсы күрес мәселесін де қарастырды. Әсел Оразбаева, Қуаныш Қазбеков, ақпарат.